Саламатсыздар ма оқушылар, 11 сынып алгебра оқулықтағы 27-те 3 есептің шығарылуын көрсетейін. Дифференциалдық теңдеудің жалпы шешімін табыңдар. Біріншісі y' тең y теңдеуін шығару үшін y' орнына мына теңдікпен алмастырамыз, яғни y' орнына dy бөлінген dx-ті қоям. Тең y. Енді пропорцияның қасиеті бойынша мына dy бөлінген y тең dx деп алмастырам. Мына екеуін көбейтіндісі, міне қайтадан мына екеуін орнына ауыстыра қойым. Сонда айнымалылар ажыратылды, мына жағы y-ге байланысты, мына жағы x-ге байланысты өрнек шықты. Енді екі жағын интегралдаймыз. Так, мына бізде бір бөлінген y-тің интегралы бізде натурал логарифм y-ге тең болады. Мынаның интеграл x-ға тең плюс с. Енді мынау натурал логарифм y дегеніміз негізі e-ге тең болатын логарифм деген сөз. Тең болады x қосу с. Енді осыдан y-тің өзін табу үшін e-нің x қосылған с дәрежесі күйінде алады. Мынау бізде дифференциалдық теңдеудің жалпы шешімі болып табылады. Енді екіншісін қарастырайын. Тағы да y' орнына dy бөлінген dx-пен алмастырамыз. Тең болады 2x көбейтілген y. Бұнда да пропорцияның қасиеті бойынша орындарын алмастыруға dy бөлінген y тең 2x dx деп. Мына екеуінің көбейтіндісі мынау қайтадан шығады. Айнымалылар ажыратылды, екі жағын интегралдаймыз. Мынаның интегралы натурал логарифм y-ге тең болады. Мынау 2 тұра береді, мынау x-тің квадраты бөлінген 2 плюс с күйінде болады. Мынау бізде логарифм e негізінде y-ге тең. Мынау 2 мен 2 қысқарып кетеді, x квадрат қосу с болады. Бұдан y дегеніміз e-нің x квадрат қосу с дәрежесі күйінде болады. Мынау бізде теңдеудің жалпы шешімі болып табылады. Келесі үшіншісін қарастырайық. Бұнда сондай dy бөлінген dx-пен алмастырамыз. y'-ті 2x минус 3 пропорцияның қасиеті бойынша dy тең мына екеуінің көбейтіндісі, яғни 2x қосылған 3 dx болады. Екі жағын интегралдаймыз. Сонда мынаның y-ге тең болады интегралы. Мынаның интегралы 2 көбейтілген x квадрат бөлінген 2 плюс 3x қосу с, немесе мына 2 қысқарып кетеді, сонда y тең болады x квадрат қосылған 3x қосу с. Мынау бізде жалпы шешімі болып табылады. Келесі төртіншісін қарастырамыз. Мынаны кетіре тұрайын. Төртіншісі, енді тағы да y' оны dy бөлінген dx-пен алмастырамыз. Тең болады 3x квадрат плюс 2x минус b пропорцияның қасиеті бойынша dy тең болады 3x квадрат плюс 2x минус b көбейтілген dx. Екі жағын интегралдаймыз. Айнымалылар ажыратылды. Y тең болады 3x куб бөлінген 3 плюс 2x квадрат бөлінген 2 минус px қосу с болады. Сонда y тең болады 3 пен қысқарады, x куб плюс 2 мен 2 қысқарып кетеді, x квадрат минус px қосу с. Мынау жалпы шешімі болып табылады. Келесі арқада 27-те 4-ші есепті қарастырайық. Бұнда енді дербес шешімін табу керек. Ол үшін тағы да мына жоғарыдағы теңдікті қолданамын. Мына теңдеу шығару үшін y'-тің орнына dy бөлінген dx-пен алмастырамыз. Тең 2x минус 1. Пропорцияның қасиеті бойынша dy тең болады 2x минус 1. Шақшаның сыртында dx. Айнымалылар ажыратылды, екі жағын интегралдаймыз. Сонда y тең болады 2x квадрат бөлінген 2 минус x қосу с. Y тең болады 2 мен 2 қысқарып кетеді, сонда x квадрат минус x қосу с. Енді бізде мына x-тің орнына 2-ні қоям, y-тің орнына 3-ті қоям, сонда біз дербес шешімін табамыз. Сонда x-тердің орнына мен 2-ні қоям, 2-нің квадраты минус 2 плюс с, y-тің орнына 3 қоям. Сонда мынау 4 минус 2 плюс с тең 3. Мұнда 2 қалады, сонда 3-тен 2-ні алып тастасам бізде с-ның мәні 1-ге тең. Сонда дербес шешімі y тең болады x квадрат минус x қосу 1 күйінде болады. Мынау бізде дербес шешімі болып табылады екен. Екіншісін қарастырайын. Так, екіншісі dy бөлінген dx-пен алмастырам y'-ті 3x квадрат минус 4. Пропорцияның қасиеті бойынша dy тең 3x квадрат минус 4 dx. Екі жағын интегралдаймын, айнымалылар ажыратылды. Y тең болады 3x куб
бөлінген 3 минус 4х болады, қосу с. 3 пен 3 қысқарып кетеді, сонда y-тен болады x куб минус 4х қосу с. Енді x-тің орнына 1-ді қоям. 1-дің кубы минус 4 көбейтілген 1 қосу с, y-тің орнына 2-ні қоям. Сонда 1 минус 4 қосу с тең 2, с-ның мәнін табу үшін 2, мына жерде минус 3 плюс 3 тең болады, с-ның мәні 5-ге тең. Сонда y-тен болады x куб минус 4х қосу 5 деген дербес шешімі шығады екен. Келесі үшіншісін қарастырайық. Үшіншісі dy бөлінген dx пен алмастырамын мына y штрихті. Тең 3x квадрат минус 4x. Пропорцияның қасиеті бойынша dy тең болады 3x квадрат минус 4x dx. Айнымалылар ажыратылды, екі жағын интегралдаймын. Y тең болады 3x куб бөлінген 3 минус 4x квадрат бөлінген 2 қосу с. Так, y тең болады 3 пен 3 қысқарады x куб. Так, 4 пен 2 қысқарады 2x квадрат плюс с. X-тің орнына 0 қоям. 0 болып кетеді. Плюс с. Y-тің орнына минус 2-ні қоям. Сонда бұл жерде бізде мынау 0 болып кетеді. С-ның мәні минус 2-ге тең. Сонда y тең болады x куб минус 2x квадрат минус 2 деген дербес шешімі шығады екен. Үшіншісі тағы да dy бөлінген dx пен алмастырамын. 2x минус 3x квадрат. Пропорцияның қасиеті бойынша dy тең 2x минус 3x квадрат. dx айнымалылар ажыратылды, екі жағын интегралдаймын. Y тең болады 2x квадрат бөлінген 2 минус 3x куб бөлінген 3 плюс с. Так, y тең болады 2 мен 2 қысқарып кетеді, x квадрат қалады. 3 пен 3 қысқарып кетеді, x куб қалады, плюс с. X-тің орнына минус 1 қоям. Минус 1-дің квадраты, минус 1-дің кубы, плюс тең y-тің орнына 4 қоям. Сонда мына жерде 1, мынау минус, мынау мен плюс 1 болып кетеді. Плюс с тең 4. С-ның мәні мына жерде 2 алып тастағанда 4-тен 2 қалады. Сонда y тең болады x квадрат минус x куб плюс 2 деген дербес шешімі шығады екен.